Kaza tapkandan kiyin ağzasın donorlıqqa beruge 40 mın Kazakstandıq niyet bildirgen, onun içinde 6 mın adam naqtı ruxsatın bergen. Bu turalı Majlis qabırğasında Densaulıq Saqtau ministri aytta. Ajar Ğıniyattın sözünşe bul medicinalıq emes moralde etikalıq mesele. Tırgındardın köbü əli de köz jumğandan kiyin ağzasın özgege beruge dayın emes degenmen, aldağı uaqta zanğa özgeres yeni mümkün. Ol donor izdep jürgenlerge kümektesemi qazır, qanşa adam kezekte tur. Kazırın mı uzun bağırından lan isim, olda invalid bulat, minna invalid. Uz kuvvi vatımızda. Ömürbaydın ömür üçün küresip jürgününe 5 yıl. Bürüğüne dert tüsüp, aurumen arbalısıp geldi. Emkana 2-ci üyge aynalgan 5 balası var. Kuat bergen sol büldürsündür deydi. Jolu bolıp, jaqında ağza tabıldı. 7-ci qaңtarda mäyittik donordun bürüğü sätte austuruldu. Kulan taza aykan ol endi, jaqın günde balılarmen kavuşadı. Özüm sengen jok. Telefon soğukkan. Al donor var, dayın deyip. Son mesele, bir qayta-qayta soğuksın ba, geleyim ba deyip. Balam 5-ci klas. Baba, en jaqsı olup ketesin ba deydi. Endi ana pastayan banisaga barasın, künde barasın, barmas istiydi ama. Бірақ бәрінің де жолы бола бермейді. Жыл сайын Қазақстанда донор кезегі жетпей, 350-ге жуық адамның демі таусылады. 4000 адам күту парағына тіркелген, олардың 3,5 мыңы бүйрек ауруы. Бұдан бөлек тағы 4000 науқас диализ емін қабылдап жүр. Демек, оларға да көп ұзамай ағза ауыстыру қажет. Ең басты проблема ол бана донор тапшылығы. Бізде мәйіттік донордың жетіспеушілігінен. Яғни, Еуропа мемлекетімен салыстыратын болсақ, Еуропа елдерінде 95% мәйіттік трансплантация жасалынады. Ал біздің елде керісінше, яғни 98-99% деп алсақ болады. Туыстық трансплантация. Қазіргі заңнама бойынша науқас донор болуға келісім берген күннің өзінде туыстарынан рұқсат сұрау міндетті. 90% жағдайда марқұмның жақындары оның шешімімен келіспей бас тартады. Денсаулық сақтау министрі заңға өзгеріс енгізу мүмкін екенін айтып қалды. Қазір ұсыныстар жиналып жатыр. Өзі де ағзаның донорлыққа беруге келісім бергенін айтты. Бүгінгі таңда 40 мыңнан астам біздің еліміздің азаматы өзінің ойын осы регистрде білдіріпті. Соның 15% өзім қандай да бір жағдайда қайтыс болған кезде өзімнің ағзаларымды басқа азаматтардың өмірін сақтау үшін тастап кетемін деген ойын айтыпты. Қайтыс болған бір адамның ағзасы 7 жанның өмірін құтқаруы мүмкін. Мәселен, жақында 2 адамның мәйіттік донорлығы арқылы 9 науқасқа операция жасалды. Елде 18-ге толған дені сау кезілген азамат донор бола алады. Ол үшін ЕГОВ порталы арқылы электронды түрде немесе емханаға барып келісімін береді, немесе бас тартады.